ғибадаттын діңгегі намаз. Ал намаздың кілді дәрет. Дәрет алу арқылы рух серігіп, жан сарайы тәңірі жолдайтын жақсылықтарға айқара ашылады. Дәрет алу ислам дініндегі аса маңызды құлшылықтардың бірі. Намаздың қабыл болуы дәреттің дұрыстығына тікелей байланысты. Ал намаз болса, мұсылманның Аллаға жақындай түсуіне себеп болатын ғибадат. Осыған орай, дәрет алудың өз алдына бөлек Алла Тағаладан берілетін үлкен сауабы бар. Қазақша контенттің дамуына үлес қосып арнаға тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыздар. Хадис шәрифтерде былай делінген. Дәретті болып жүрген адам, ораза ұстаған адам сияқты. Жақсылап алынған дәрет иманның жартысы. Дәрет алған адамның күнәлары ағаш жапырақтары төгілгендей төгіледі. Жан алатын періште келген кезде дәреті бар адам шәхидтік мәртебесіне қауышады. Бір мүмін дәрет алу ниетімен бетін жуған кезде көзімен істеген күнәларының барлығы сумен бірге төгіледі. Қолдарын жуған кезде қолдарымен істеген күнәлары судың соңғы тамшысымен ағып кетеді. Аяқтарын жуған кезде аяқтарымен істеген күнәлары сумен бірге төгіледі. Осылай бүкіл күнәлардан тазаланған. Намаз оқығаннан кейін қайтадан дәрет алу сауап. Хадис шәрифтерде былай делінген. Дәреті бар болса да қайтадан дәрет алған адамға 10 сауап беріледі. Дәрет үстіне дәрет, нұр үстіне нұр. Дәрет ашуды сөндіреді. Расында ашу шайтаннан, ал шайтан оттан жаратылған. Отты сумен өшірмей ме? Сондықтан, егер де араларыңызда біреуіңіз ашуланса, дәрет алсын. Әрдайым дәретпен жүретін адамға Аллаху Таала мұналарды ихсан етеді. Періштелер оның жанынан айрылмайды. Үздіксіз сауап жазады. Бүкіл мүшелері тәсбих етеді. Ұйықтаған кезде періштелер оны адам мен жынның зиянынан қорғайды. Сәкарати мәуті, яғни өлім жағдайы оңай болады. Дәретпен жүрген кезде Аллаху Тааланың қорғауында болады. Ифтитах тәкбірін жіберіп алмайды. Төсекке дәретті болып жатудың да қасиеті өте үлкен. Хадис шәрифтерде былай делінген. Кімде кім төсекке дәрет алып кейін жатса, сол түні бір періште таңға дейін, «Я, Раббым, құлыңды кешір» деп дұға етеді. Дәретпен жатып Аллаху Тааланы ойлап ұйықтаған адам оянғанға дейін намазда тұрғандай болады. Бір періште ол үшін ғибадат етеді. Оянған кезде тағы да Аллаху Тааланы ойлайтын болса, ол періште бұл құлының кешірілуі үшін Аллаһқа дұға етеді. Дәрет алып жатқан адам түнде ғибадат еткен, күндіз ораза тұтқан адам сияқты. Дәрет алып жатқан адам түнде қайтыс болса, шәһид болады.